Шығыс Қазақстанда 25 ауыл жабылудың азақ алдында тұр. Бұл елді мекендер шалғайда орналасқан және инфрақұрылымы нашар. Әр ауылдағы адам саны 50-ге де толмайды. Ал ондағы қазір тұрып жатқан халық елді мекендер мәртебесінен айырылып, түтіні өшпесе екен дейді. Болашағы бұлыңғыр елге қайтпек керек. Аудан әкімдерінің алға қойған мақсаты қандай? Мәселенің мән-жайына әріптесім Жанболат Санияс үңіліп көрді. Күршім ауданына қарасты Қайнар ауылы аудан орталығына небәрі 35 шақырым жерде орналасқан. Бірақ соған қарамастан бұл ауылдың болашағы бұлыңғыр. Елді мекендегі 14 отбасында 25 жан бар. Жұмыс жоқ. Қыстың күні кейде жолда жабылып қалады. Ал ұялы байланыс жайлы айтудың өзі артық. Аз ғана үй қорадағы бірнеше малмен ғана күнелтіп отыр. Мектеп жабылған талай 10 шақты жыл болып қалды. Қиын болып бүгінгі пенсионер емеспіз, малмен жан сақтап отырмыз баяғы. Жол апталап болмайды, боран соққанда. Байланыс телефон желде болмай қалады. Сотка ұстамайды, бізге домашний телефон. Жел боранда от, тоже отключаться қалады. Енді білмеймін, енді ауылда жаппаса деп тілейміз. Енді жабылмайтын шығар енді. Бір жақтан кісілер, нелер әкелуге болмайды ма? Шекараға жақын жердегі елдің бәрінің көкейінде осы сұрақ. Ауыл жойылмас үшін үкімет жағдай жасаса екен деп тілейді. Егер ол тілек орындалмаса, ондағы ел басқа жаққа көшуге де қауқарсыз екендерін жасырмады. Ал Ақсуат, Аманат, Жолнысқау ауылдарында да жағдай осыған саяды. Ол жақтағы халықтың күнкөрісі балық, Зайсан көлін жағалап жан бағып жүр. Одан нәпақа таппағандар амалсыз көшіп кеткен. Биылғы жылы бір 7-8 үй кетті, бірақ түбімен көшіп кеткен жоқ, үйлерін жауып-жауып кетті. А енді жағдай бәрі жақсарса, қайтып келеді олар. Жұмыс ашса, балық өндейтін завод, сол сияқты завод салса, жұмыс орындарын ашса, халық қайтадан көшіп келетін шығар, басқа жақтан. Аудан әкімдігіндегілер ауылды сақтап қалудың жалғыз жолы оңтүстіктегі облыстардан елді көшіріп әкелу дейді. Сол үшін халық тығыз орналасқан өңірлерге барып келісім шарт жасасып жүр екен. 9 отбасы 45 адам көшіп келді. Ол Теректі Бұлақ, осы Күршім, Үшбұлақ, Маралды ауылдарына көшіп келді. Сонымен қатар осы жақын арада ауданның делегаттары Қызылорда облысына барып қайтты. Жалпы облыс аумағына 2017 жылдан бері 1000-нан аса отбасы көшіріліп әкелінген. Ал соңғы 10 жылда 30 ауыл атауы ресми құжаттан өшіріліп, картадан жойылып кеткен. Ел шығысынан Жанболат Санияз Атамекен, Бизнес телеарнасы.